Бұл видеоны көрмей тұрып, менің Инстаграм парақшама тіркелуді ұсынамын. Бұл жерден сіздер менің суреттерімді, тікелей эфирлерімді және де түрлі қызықты видеоларымды, историяларымды және де тағы басқа секілді түрлі керемет қызықты нәрселерді осы Инстаграм парақшамнан көре аласыздар. Сондықтан да барлығымыз тіркелеміз, сілтемесі төменде. Сәлем, достар, сендермен Норка және де қасымда Нұрша, яғни Стеллар арнасы деп қояды. В общем-то, сәлемдесіп қой. Аха, бәріңе сәлем! Қалдарың қалай? Сендермен Нұрсұлтан және бұл Стеллар арнасы. Иә, в общем-то, достар, Бүгін бізде- бүгін біз, иә, көптің сұрауы бойынша Free Fire ойыннан жаңа видеомызды түсіріп отырмық. Аха, сөйлеп отырған кезде самолеттан секіруді ұмытып кетпейік. Ал кеттік, ал бастаймыз. В общем-то, максимально тащить етуге тырысамыз. Негізі ботпыз қазір. Негізі қазір негізі. бірнеше рет ойнадық. Өлген соң Бірақ одан кейін- өзіміздің бот екенімізге көзіміз жетті. Иә. Ал енді өз өзімізге сәттілік тілеп, ойынды бастап кетейік. Жай ғана разминка ғой ол десейші. Короче. Ә, үй Ой, қасымызда үй жоқ жерге кеттік, ал жарайды. Кетті, анау мектеп па, немене бәле. В общем-то, достар, көбісі осы Free Fire'дан видеоны сұрады. Сондықтан да лайктарыңызды басып отырыңыздар, сіздер үшін түсіріп отырық. Және де алдағы уақытта осы ойыннан видеоларымызды көргілеріңіз келсе, тоже лайктарыңызды басып, комментарияға жазып отырыңыздар. Тағы, достар, бұл жерде новый обновление шықты. Обновление деп қоймын. Обновление шықты. Бірақ та оны түсірген жоқпын. Ол обновлениядан ештеңе де қақпадым мен. В общем-то, бір сөзбен айтқан, ей, Ой, не істеп ой. тұрсың? Не істеп тұрсың? Стена. В общем-то, достар, егер де сондай видеоларды көргілеріңіз келсе. Ей, қасымда біреу жүр. Басың шауып Так, тастайын так, қаш, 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 қаш. Тоқта, тоқта. Мен өзім атам, өзім атам, менде бар. Мәна. Кеттік, ал. Хорошо, не болды. В общем-то, сол видеоны көргілеріңіз келсе, міндетті түрде Нұрсиктің арнасына кіріп көріп кетіңіздер. Сол жақтан қарап кетеміз. Иә. Мынау Жайғасып отырып алыңыздар, достар. Иә. Мышка Қазір қызық болады. Барынша қызықты қылуға тырысайық деп дейді. Иә. Мына жерде негізі Free Fire'дың мына мышкасы өте сезімтал, бүйтіп кішкене бұрсаң, қатты бұрылып кетеді. Сол. Соны байқап жатырмын мен негізі. Так, пока ешкім жоқ. Иә, 50-ден 28 адам қалды ма? Иә, сондай, походу. Әлі бірде бір адамды өлтірген жоқпыз. Мен бір адам өлтіріп үлгердім жаңа. Саған тиісіп жатқан. Сені аман алып қалдым, маған қарыздарсың. Какой на? Басын шауып тастайын деп едім. Ә, автомат жоқ. Ал, достар, Немене сәттілік қорықпадым? тілеп қойыңыздар. О, Қайдасың, Орка? Менен адаспай жүр. Ой, мынау. Ей, Қайда, қайда, қайда? Сен ба атып атқан? Жоқ, жоқ, жоқ. Біреу атып жатыр аяқ. Сен жақта жүр. Білем, білем. Е, байқашы, өліп қалмашы. Мә саған. Мә саған. Тығыл. Немен кетті мынау? Қайсы, қайсы? Көріп тұрған жоқ. Жоқ, канатная дорога мен кетіп қалды ары қарай. Жүрші, мен жаққа келші. Қазір, тоқта. Мына жақта Е, біреу мен өліп жатыр. емделіп алмасам болмайды. Мына жақта канатная дорогаға отырып көрсеші. Жүр, кет. Мен артыма келші. Тоқта, емделіп Мен ал. артыма қалай ғана хпың азайып жүр. Секірдім ғой бағанадан. Оп. Ей, күтсей. А сен әлі отырған жоқсың ба? Жоқ. Емделіп жатырмын. Жай бас. Қалай, қалай? Ой, кеттік. Ені бас, ені бас, X бас, F бас, әйтеуір. Всё, Бір бастым. кнопканы бассаң. F. Ай, ду. Так, жақын, а, жақын маңда адам жүр, адам жүр. А, байқа, байқа, Қайсы, қайсы, байқа. қайсы? Қазір атады. Әне, әне, ой, тура алдымнан шыққан ғой, прикинь. Қаш, дебил. Өлем, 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 Тоқта, өлем. тоқта. А, өлдім, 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 брат, ат, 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 тезірек, тезірек ат, мені өлтіріп тастады. Ой, ё-моё. Екеуі жүр ғой мына жақта. Ё-моё. Байқа, байқа, байқа. Ой, Ой, ене жарайды. драй. Кеттік, бастан, бастан. Бірінші ештеңе етпейді, екінші. Иә, в общем-то, достар, не судите строго деп қойды. Біріншісі жай ғана разминка дегендей. Ал, достар, екінші ойынымыз кетті. Тоқтай, все, давай. Екінші подход. Аха, кеттік, ал екінші Как ойынымыз. говорится, да. Сен орысша сен Давай, бір нормаль нормаль жерге секіріп. Так, нормально жер болғанда, адам жоқ жерге барайық. Кеттік, мынау краб Иә. бойын, кажется. Ал кеттік, ал. Сәттілік Айдала тілейік емес өз па анау? өзімізге. Слишком. Дұрыс ұстап жатсыз, Орка. Сен ол өліп қалатын. Тығылу деген білмейсің. Иә. Айтпа, сол. Үйрену керек еді тығылып. Әйтеуір адам көрсек, адам көрсек болды, жүгіріп шыға береміз. Кетті анау, е. Бәрі кетті Тура ғой мына біз жаққа жаққа. барады. Е, Қайсысы анау жаққа түсемін деп едің? Жетпей қалдық қой, ерте секіріп қойыппыз. Сол бәсі. Мына жақта түгі жоқ, мына қара. О, автомат бар екен. Автомат алып ал, иә. Қазір артымызда адамдар келеді, тез, тез, тез бүйтіп автомат алып, атысуға дайын жүр. Кеттік, кеттік, артымызда адамдар бар, абайлайсың ғой. Алда қарай бердік. Қайға барамыз? Мынау жүре берсей менің артымнан. Мынау бағанағы жақ қой. Аха, 42 адам бар әлі. Әйтеуір соңында қалып, финалдағы адамдармен атысу ғой біздің мақсат. Сол үшін көтті қысып бір жерде. Иә, жоқ, шынымен де бар ғой. Қаяққа періп баратсың? Жүрсей артымнан. Мынау мен Келе жатырмын. картадан белгілеп Қалып қойдым. қалдым. Ол жақта не бар, ей? Жақсы А, луттар бар шығар. Кейп Таун деген ба? Иә, үй деген жетеді. Әзірше ешкімді көріп тұрған жоқпын. Е, пока тишина, тишина. Жақсы, нормальный рюкзак та жоқ қой, мәссаған. Сол ғой. Дыр дыр. Мына бірінші этажға қалай түседі? Мынаның түсетін жері қайда кетіп қалды өзі? Мина қойып кетемін ғой деймін. Екінші этажға түсетін жер таппай қалғансың ғой. А, міне, таптым. Sniper ammo дейді. Ол немене бәле тағы? Ала берсей. Так, так, адам жоқ, иә? Ештеңе жоқ. 29 адам қалды уже. Е, бәрі ана жақта жүр, походу. Так. Центр. Біз центрда жүрміз ба негізі? Зонаның ішінде ма? Ішінде екенбіз ғой біз, бірақ жетіп аламыз қазір ақ. Так. Бас киім түк те жоқ қой. Айтпа. Арнаға жазылып, қолдап кетеміз, достар. Мынау қасындағы қоңыраушаны басуды ұмытпаймыз, міндетті түрде басып өтіңіздер. Иә. Иә. Обязательно. Мә, СКС тағы біреу бар, кел, мына жақтан алып ал. Ол не бәле СКС деген? Жақсы қару деп естідім деп айттым ғой жаңа, ала берсе әйтеуір. Так, тоқта. Онда мынаумен ас тұр. Мәссаған, мә, келін, аптечканы ал. Рюкзак 41% дейді. Мына кіп кішкентай ма? Әне, әне кетті Қайда? самолет. Қайда, қайда, қай жақтан көріп жатрсың? Екіншісі кетті. Самолет, а, міне. Екіншісі кетті. Кет сол жаққа. Кетіп барамыз анаған. Жүгір, жүгір, жүгір. Давай. Біреу алып қойды ма андағыны? А, и жоқ болып кетті ма, қалай өзі? Әне, әне. Сап-сары. Ақырын барайық. Қайда сап сары? Или бұл емес па? Сап сары. Не бұл сон? Не Сап сарының сарысы жоқ болып кетті жаңа, байқадың ба? Біреу жүр ғой. Мина қойып. Демек, а, міне, енді көрінді. Кеттік, кеттік. Қайсы? 19 адам қалды. Өледі. Өлмей. Давай. Топ 1 болу керек. Айтпа. Ешкімді өлтірмесек те. Ән, зона жақындап келе. Соңында бір нуб қалса. А? Зона жақындап келе жатыр. Так, тапты басып көрейік. Дым жоқ. Мына АВМ керек болса, алып ал егер. О, броня. Кеттік. Чөп, чөп киіп алған несі? Сен сияқты шөп қой. Сен өзің шөпсің ғой десең ба, ойнайтамын. Мешок. А, жүр, жүгір, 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 жүгір. Армияда бармаған адамсың ғой сен, жүгіре білмейді деп та. Автоматпен жүгіріп барады. Е, разница жоқ қой автомат. Жоқ, қолыңда ештеңе жоқ болса, тез жүгіреді кішкене. Оп, мына баллонға секірсең, жоғары қарай секіреді. Соны кеше ғана Е, білдім. біреу жүр. Қайда, қайда, қайда? Отырамыз. Ей, қақ кетеді, абайлашы. Тез кір, кір. Тоқта. Байқа, байқа, байқа. Жүгірсеші, тормоз, ебаный. Сен ба? Мен. Все. Мына шөптен түк көрінбейді, ё. Байқа, байқа. Шешіп тастауға бола ма? Білмедім. Бір жерде отыршы тып. Әне, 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 әне. Қайда, қайда, қайда? Екеу жүр, екеу. Келе жатыр, бір жаққа келе жатыр. Мына забордың артында. Келді ма? Мен жаңа құлатқан Міне, сияқты. мына жақта жүр. Тығыламыз, тығыламыз. Пока хпымды алған жоқ. Түсіп кеттің ба? Ой, есек. Ай, красавчик. Екіншісі, екіншісі. Ай, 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 ай. Көмектесем, көмектесем. Айдалаға атпай, анаған атсайшы. Ой, тормоз, ебаный. Ай, жақсы, жақсы, жақсы. Ай, красавчик. Мына автоматты айтамын да. Айдалаға. Негізі отырсаң, жақсы атады дейді, білмеймін. Сол отырып атып отырмын. А, біреудің несі түсті, кетті. Базар жоқ. Мына жаққа барсақ Бірақ болады. та ноль адам өлді. Авиа посылкасы біреудің түсті. Кеттік ау деймін. Кеттік, соған барайық. Байқа, байқа. Көкке ма? Аха, адам жүр, көрдің ба? Қайсы, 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 қайсы? Тығыл, тығыл, тығыл. Әне, көрдім. Снайпер жоқ осындай кезде ше. Атты, атты, атты. Давай, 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 давай. Ой, тимей қалды әкең. Негізі біраз хпсын алып қайттық, ё мое. Жүр, жүр, жүр. Әне, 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 келе жатыр. Тура. Тура алдында. Давай, давай. Ей, ей. Блин, кіріп кетті оны. Қанша, біреу жүр ма? И біреу өзі жалғыз жүр. Походу Аха. екеу ма, үшеу жүр ғой деймін. Менде үш ақ хп қалды, брат. Емделіп алсай. Ат, Бар сен ма атасың. аптечка? Бар, бар, бар. Мына жақта жүр, мә, стена салып жатыр. Стена қойып тастапты мына жаққа. Байқа, байқа. Да. Байқа, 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 Міне, орта. міне, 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 мына жақта жүр. Өліп қалып жүрмеші. Тура мына жақта. Өзім жалғыз ойнап жүрмейін. Міне, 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 келді, келді. А, өлтіріп Атамыз! тастады. Ат, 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 ат. Екі адам жүр екен ғой. Ой, мына автоматың дұрайын. Ей, мына жаққа шығып, бері қарай, маған қарай кел. Қайсы, қайсы? Міне, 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 келе жатыр маған. Өлтіреді ғой. Ат, ат, ат. Саған келе жатыр. Ат, ат, ат. Ой, Ой, тупой. Блин, орка. Мә, не бәлен, ой. Атып атсам тимейді. Қасына тиді ғой тура ана стена ағаш. Мә, өліп қалдық, екі адам жүр екен ғой сөйтсе. Айттым ғой, екеуі Бір-біріне жүрді. ұқсайды екен. Тағы бір рет, ел кезегі үшке дейін, давай, соңғы рет ойнай салайық. Иә, көңіл күй түсірмейміз. Аха. Все, shit. Екі адам өлтірсің ғой сен. Мен ноль адам. Е, зато төртінші орындамыз. Аха, жақсы, жақсы, жақсы Ол да нәтиже. нормально, Орка. иә. Күнде ойнамаймыз бұл ойынды. Анда санда бір қол босағанда ғана болмаса. Иә, негізі бүгін бірінші рет көріп, ой, кіріп тұрмын соған. Сондықтан қатты кетпейміз, достар. Өз пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар. Сондықтан да керек емес андай комментарий. Ой, ойнай алмаймын. Менің інім сенен күшті ойнайды деген әңгімелер Негізі бар болмасын. ғой ондайларда. Иә. Так. Так, достар, үшінші Аха, үшінші подход. ел кезегі үшке дейін демекші, үшінші ойынымыз. Бізге лайк Иә. басып, осы видеоға, арнаға тіркеліп, бізге солайынан мотивация беріп отырамыз, достар. Сонымен, ал кеттік, ал. Аха. Қай жақтан секіреміз? Бүгін мен jump мастер екенмін. Так, так, так. Мына жақтан түсейік. Қара, белгілеп қойдым картадан, М-ді басып көр. Аха, Давай, кеттік давай. ал. А, жоқ, әлі секірмейміз бе? Секіре берсек Давай, болады. секір. Ал кеттік ал. Енді алты жаққа түсеміз. Ай. Жоқ, жоқ, жоқ. Шетінен түсіп, кішкене тірі қалуға тырысайық та. Нормально, нормально. Сөйтіп соңында финалда ең Адамдар аз азайып десең. Ай, кеттік ал. Ал сәттілік тілейміз тағы да өз өзімізге. Тағы жетпей Солай қалды, иә. Дыралан, дыралан, дыралан. 44, 45 адам. Немене қосыла бере ма не бұл жақта? 45. Адамдар. Қосыла береді. 50 адам болады негізінде. 43. Адамдар өліп жатыр қайта. Мылтық алып алдық. Жақсы, жақсы, жақсы. Ең алғашқы мылтығымыз бар. Атысуға дайынбыз, кеттік ал. Негізі гроза сияқты О, броня. Сирек кездесетін қарулар жоқ мына жақта. А, аэродроп шыққан кезде ғана болады. Негізі қазір снайпер болса, негізі өте керемет болатын еді бізге. Затың бар ма, түгел ма? Все. Калаш Болды алып енді. алдым. Так, былай қарай, мен аптечка алып алайын тағы біреу. Орталықта адамдар көп екен, негізінде әлі 23 Мына адам. машиналарға Міне, болмайды 23 ау отыр. 23. 20 адам өліп қалды. Азай қапты ғой кәдімгі. Ал кеттік, алдық, ал, жүгір, жүгір, жүгір. Бұл ненің белгісі? Значит, бізге орта жаққа бара беруге болады деген сөзді қойды. Ақырындап жылжыпты. Ал, ана жақта атыс болып жатқан сияқты ма, қалай? Так, Білмейді, что-то естілмейді. Ештеңе көрініп жатқан, бірдеңе атыс, бомбаның бір жарылыстарының түрі көрінді де жаңа. Ана жаққа жетіп, машинаға отырып, ары қарай орталыққа барайық. Давай. Қайсы машина? Ой, жүрсейші мынау немене? Так, мына саңырауқұлақты алып ала салайын. Так, айдайсың ба, айдайын ба? Давай, айдай бер. Менде айдай алмай тұр. Сен қасына отырып Айда алмай алдың. тұр. Бәсе. Мен артына отырып алыппын ғой. Көрінбейтін жерге. Тартпай жатыр машина, тартпай жатыр, брат. Артынан сүйреп жіберші. Мне показалось или біреу жүр? Негізі Давай, осы үстіндегі ана центрге кеттік. Үстінде координата қарайсың ғой, қара, 60-75 деген көріп тұрсың ба? Иә. Сол адам қай жақта жүр, сол кезде сол санмен айтсаң, мә саған кішкене табуға оңай болады да, қай жаққа атып жатқаны белгілі болады. Иә. Мысалы, қарадың ба, 75 дегенге қара дейсің, мен қарай саламын. Пока тишина, ешкім жоқ пока. 20 адам қалды. Қай жаққа? Мынау ғой, иә, центр. Болды, осы жақта жүрмейміз. Қазір үйлердің қасына Иә, барайық. ана үйге тығылып отырайық пока. Крысовать етіп. Пикқа барайық арыға. Әне, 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 мопедпен жүр, Қайда? мотоциклмен. Қайда? Е, е, 75 градус. Тоқта, Жүр ме ана ақырындап жақта? барайық. Иә, жаңа жүр. Кетіп қалмаса. Әне, әне, әне. А, жүр ғой. Кеттік, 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 кеттік. Тоқташы, ана жақта біреу Тартпай жүр жатыр ғой деймін, машина. походу. А, жоқ. Машина тартпай жатыр, осы үстіне шығып кеткен сияқты, өйткені астына түссе көрінетін еді ғой. Әне, әне. Не Қай жақта? түсті? Ящик. Барамыз Қайда? да? Әне, сары тұр ғой. Ен басып шыға тұрайыншы мен. Міне, мына жақта. А, болды. Кетіп машинаға міне салайын мен онда. Давай, сен бара бер машина. Так, ақырындап барайық. Ана жақта машина тұр ғой бірақ. Біреу келіп үлгерді ма, не? Или А, машина ол түсті сол ма? машина шыққан ғой. А, Машина түскен ғой. Давай соған отырып аламыз. Так, қай жаққа? Атып жатыр. Атып жатыр ма? Қаяқта, Қайдан? қаяқта? Мына жақтан, мына шет. Қарашы, жан жағын қарашы. В общем, артта ғой, мына жақта. Бірақ точно көріп тұрған жоқпын қай жақта. Әне, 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 үйдің қасына, әне, атып жатыр. Түсеміз ба? Қайдан мен көріп Әне. тұрмын? 195 градус. Не, тура алдымызда тұр. Түсемін мен, короче. Әне, Аха. тастың артында. Мышып кетші бар. Түсеміз ба? Түсші. Давай. Әне, қасымызда тағы біреу жүр. Ай, ат тастады, мә. Ой, бот, ё-моё, қаяқтан? Әне, әне. А, көмектес, Давай, давай. көмектес. Ой, Бол, бол, бол. есек. Өзім Ой, жатып жүрек қалдым мен мына жақта. Мына жақта болмайды бір бірімізді түсіріп. Сен қалай тұрып алдың, е? Білмеймін, соны түсінбедім өзім де. О, красавчик. Қаш, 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 қаш. Ей, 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 ей. 20 хп қалды менде. Мына жаққа үлгерем ба? Ой, енеңді ұрайын, есек. Не болды? Жатып қалдым. Қай жақтан атып жатыр? Әне, әне. Қайдан атып Тастың артынан. Ой, болды, өлдім. 75 градус. А, мен де өлдім, мә, анау. Өтірік Е, ойнайды. Позор ғой мынау, е. Жалғыз өзі отты. Екеумізді айырып. Соны айтамын. Давай, төртінші подход даяр жүрсек. Все, достар, осы жолы енді точно. Точно ұтамыз осы жолы. Уверенбіз өз өзімізге. Так, достар, төртінші подход. Ах. Бұл жолы победа за нами. Так, Сенімді түрде айтамыз, ұтамыз, ұтамыз. Ештеңе етпейді. Иә, онда Берілмейміз, болып тұрады. қайтпаймыз, ең бастысы. Ойнай береміз ұтқанша. Ё-моё, мына. Мынаған қарасай сен. Аяққа түстің, ей. Да, түстің. Айыратын алар. Бесінші ойынды ойнауға дайындала бер. Бір екі Қаш қырып енді, тастасаң бас, да. бас, бас. Жүгір. Сразу ана зданияға кіріп кетемін. Болмай қалған оружие шығады ғой осындай кездерде. Маған вообще шыққан жоқ. Мәссаған. Хотя пистолет бар ма? Пистолет. Ой, енең бір айын. Түк жоқ қой мына жақтан. Кел, кел. Келді. Қой. Аха, үстіне шығып барады. Әне, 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 әне. Біреуін өлтірдің. Мен мына жақта автомат алайын. Все. Смело шығыңдар. Мен бір адам өлтірдім. Е, бір адам. Кеттік ана жағына. Астына қарай барамыз. Үстіне кет. Тоғыз ақ оқ қалды. Арбалет па, немене бе? Қаяқта, қаяқта, қаяқта? Мә, оқ жоқ, оқ жоқ, оқ жоқ. Кесіп бері қарай. Ей, кел, Солға. ат, ат. Қайсы, қай жақта? Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Мә, қолмен өлтірдім. Прикинь, екеуін екі атан өлтірдім. Жақсы, жақсы. Кеттік ал. Мә, кел, аптечка алып ал хотя бы. Екеуі бар менде. Мынау екіншісі арбалет па, немене бе? Мылтық, арбалетпен дым ата алмайсың неге? Ату қиын. Жүр, кеттік. Сыртқа шығайық, адамдар бар шығар ма? Жаңа дофигасы түскен сияқты. Жан жағымызға қарап Менде жүрейік. Снайпер бар. Жүр, кет, машинаға отырайық та зытайық басқа жаққа. Давай, давай. Так, ар жағына барайық, мына бер жағын қарап тастаған сияқты. Әне, әне, кірді, кірді үйге. Мына тура қасымызда. Жаңа біреу жүргендей болды Так, ма? мынаны аламыз да. Дробовик алып аламыз. Е, дробовик не үшін керек маған? Мә, Маған берші одан. не істейсің? Алып алдың ба? А, дробовик маған кетіп қалды, маған Әне, керек па? и тура қарап тұр ғой ана. Ат, ат, ат. Маған, маған қалдыр. Ат, ат, ат. Молодец. Ей, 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 атып жатыр. Ой, Қайдан? Қаш, қаш, қаш. Мін тура қасымызда үйде. Емделу керек срочно, срочно. Емделу керек, иә. Келе жатыр ғой деймін, походу. Мә, емделем. Атасың қазір, келе жатқан сияқты. Ә, Келді, машинамен келді, келе жатыр. келді. Артымыздан келе жатыр. Қай жаққа кірді? Қазір шығады мыналар. Прикинь, аны өлтіре алмай қалдым мен, ё-моё. Тірі дейсің Сен ғой. өлтірдің ба или? Жо, негізі өліп қалды ғой. Мен жаңа біреуін өлтірдім, біреуі тірі қалды. Ананы өлтірейін деп жатыр едім да. Так, мына үйде ол. Кеттік, кіреміз а? Қай үйде Кірдім мен, кірді олар? короче. Мін осы. Әне, әне, дауыс шығып жатыр. Мін, мына жақтан келеді, мына жақтан. Тура қасымда өтті. Көрдің ба? А, атып тастады, атып тастады, атып тастады. Кел, кел, кел. Мен Тоқта, кел, кел, тоқта, кел, бол, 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 бол. Қай жақта? Бол, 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 кел, кел, кел. Мен жақта, үстінде, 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 үстінде. Шықты, ат, ат, шықты, ат. Тоқта. Шықты, ат. Келді, келді. Ат, ат, ат. Атсай. Не атасың? Ой, красавчик. Емде, емде, емде. Е, молодец. Кеттік. Алып алайық заттарын. Немен атты ана, мықты атады екен. Мына болмайтын автомат алып алыптым да мен ше. Снайпер ма, немене бәле? Бұрш, бұрш деп. Асықпай ма? Арбалет. Иә, қасымызда біреу жүр ғой деймін тағы. Келді, келді, келді. Әне, а, долбан, жүрсейші, мынау немене тұрып қалды? Кеш, мен жаққа кеш. Біреу келе жатыр. Әне, кетті саған. Маған Түш, түш, түш. қайдан? Екі Артымызда. машина жүр. Сол екі адам ғой, біреу анаған отырды жаңа, біреу Біреу мында ән, жүр. біреу кетті. Кетті Біздің екеуі. машина айдап кетті. Меніңше. Ой, мына автоматтардай. Жоқ болып кетті. Қайда ана. кетіп қалды? Сол ғой. Қайда жүр? Келе жатыр анау тағы. Мәссаған. Не істеді? Бульдозермен жүр мынау. Ішінде отыр ма? Білмеймін соны. Атып жатыр, атып жатыр, Қайда? жоғарыда. Қай жағынан? Блин, өлемін қазір. Так, короче, 285 градус. Көрдің ба? Келді, келді, мен жаққа келе жатыр. Ай, Болды. красавчик. Так, болды ғой, тоқта, өлді что-то ғой. Қорқып тұрмын мен. Ана хабар. Бәрі өлген Өлді, сияқты, бірақ походу, шықпай қойшы. Екі адамды да мен жараладым. Аха, давай, давай. Так, мынаны ауыстырып Бульдозерға отырып аламыз ба мына машинаға? алып алып. О, Так, мынаны жеп ала салайын мен одан да, иә? кеттік па? Не істейміз? Кет. Маған Кеттік ал. автомат алу керек. Барайық. Жоқ па не? Бір жеңіл Бар ғой автомат алып просто. алшы. Иә, соған тез ататындай. Ей, мен отырып алыппын ғой. Давай, отыр. Кеттік ал. Кеттік. Емделіп ал, емделіп ал. Қай жаққа барамыз? Негізі алты адам өлтіріп тастапты мен. Қайда, мен біреу ақ. Нормально, он ақ адам қалды. Так, оның 8 қалды, иә? 8. Мәссаған. Мін мына жақтар Жүр, ғой. жүр, Иә, сол. Так, дрон, а, дрон. Әне, иә, кетті, дұрыс, кетті, кетті, кетті. Канат Қайда? немен? Әне, тура қасымызда. А, Түсеміз. болды, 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 көрдім. Кетіп қойдым мен ана канатына мен. Көрдің бе? Аха. Қайсы, қайсы, қаяқта? Емделіп Әне. алайын. Әне, әне, әне. Тағы бір адам, тағы бір адам жүр. Әне, әне. Ат, ат, ат. Ей, 2-ақ процент, ё-моё, повезло маған. Өлтірші ананы. Қайда жүр? Тура бағанағы өлген жақта тұр. Емделіп алайын. Қазір мен жақтан шығады стопудово. Мә, тағы да бір аирдроп тастар жағынан. Аха, блин. Біреу қалды ғой. Нормально бір автомат алмаса. О, о, базар жоқ, все. Қайда? Білмеймін, сол Өлді ма? жерде ол. Жоқ, өлген жоқ, төмен түсіп кетті ма, бірдеңе істеп. Төмен түсіп кеткен сияқты, иә. Тура мына Кеттік. қасында. А, өліпті ғой или өлмеді ме? Біреу ғана. Өлді, иә, өлді. Біреу ғана өлген. Өліпті, менде екі адам деп тұр. А, так, енді қай жаққа барамыз? Зонаның Центрге ішіндеміз. барайық, центр. Бес ақ, екі, екеуміз, так, алып тастаған үш адам қалды ғой. Жаңағы екі тим и бір адам қалды анамен. Шетінен келеді ғой адамдар осы зонаның ішіне қарай. О, мынаған давай, снайпермен отырғанға жақсы. Так, мынаның үстіне шығып аламын мен. Ана сарыға барып келемін ау деймін. Так, қасында адамдар жоқ сияқты. Зона жақындап келе жатыр. Қазір қызық болады. Ой, мына үстіне шыға алмайды екен ғой. А, шыға алады екен. Қай жаққа кеттің? Көріп жүрмін, адамдар бар ма, жоқ па деп. Шеттен келеді ғой қазір бәрі. У, ака, мына жақтарды ақтармапты, все на. Жүр ғой, міне. Қайсы? Зона келді. А, зона келді. Ой, есек, қай жақта атысасың? А, болды, өлді. Е, өлтірдік. А! Екі ақ адам қалды енді, соны өлтірсек. Кеттік, ана зона ішіне кірейік. Аптечка берші, аптечка. Аптечка, мә, қазір, күте тұр, кел. Ал, бір тим қалды екеуміз сияқты. Оларды өлтірсек, ұтамыз. Отыр. Әне тұр ғой деймін, походу. А, жоқ, ол емес. Пока тишина, ешкім көрмейді. Тура біз анандай И зонаға кетіп бара жатырмыз. Ортасында. Келген Қайда шығар. жүрміз? Әне, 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 тура мына жақта Қайда? тұр. Ей, ат, ат, ат! Атамыз, атамыз! А, біреу құлады. Давай, давай, давай! Өлді біреуі. Е. Ей, ай, красавчик! Керемет, керемет. Әкелші бесті. Давай. В общем-то, достар, мінекей, көптен күткен бірінші орынға да жеттік те. Аха. В общем-то, достар, бұл видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Осымен бітірейік, иә? Аха, Енді бітірейік қазір, давай. тоғыз адам өлтіріп тастапсың ғой сен. Мен үш ақ адам өлтірдім. Достар, егер де бұл ойынға жалғасын күтсеңіздер, яғни шықсын десеңіздер, әрине, лайктарыңызды басып, өз пікірлеріңізді комментарияға жазып кетіңіздер және де астындағы подписаться деген тетіктің қасындағы колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Басып кетіңіздер. Иә, Аха. менің, біздің дегені алдағы қызықты видеоларды бірінші болып көру үшін. Иә, сіздермен болған Норка және де Стеллар, яғни Нұрсұлтан. Иә, рахмет көргендеріңізге. Келесі көріскенше сау болыңыздар. Қош, сау болыңыздар.